Өнер жаңалықтарына ойыссақ. Облыстың бірінші 90-дағы макроэкономикалық көрсеткіші оң динамикаға ие. Ел бойынша көш бастап тұр. Енді бұл жетістікті сақтап қалу үшін жұмыс істеу керек деді аймақ басшысы облыстық аппарат жиынында. Аппараттық жиынның шымылдығы экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы Ирина Назарчуктың баяндамасымен ашылды. Ол облыстың алғашқы 90-да атқарылған жұмыс көрсеткіштерін тізбелеп айтып берді. Мәселен, өнеркәсіп 106%-ға, ауыл шаруашылығы 101%-ға өсіпті. 139 миллиард теңге инвестиция тартылып, бұл саладағы көрсеткіш 118%-ға жеткен. Сонымен қатар құрылыс, тұрғын үй, ішкі сауда, байланыс, көлік және қоймалау салаларында да ілгерілеушілік бар. Павлодар, Аксу, Екібастуз, а также Павлодарский район. Павлодар, Ақсу, Екібастұз қалалары мен Павлодар ауданы барлық көрсеткіштер бойынша оң нәтиже көрсетті. Ал Ақтоғай, Аққулы, Өспен, Шарбақты аудандары 5 көрсеткіш бойынша, Жерлесін, Ертіс, Тереңкөл аудандары 3 бағыт бойынша оң нәтижеде. Я 24-ші жылдың алғашқы айларындағы көрсеткішке көңіл толады. Бұл жалпы облыс бойынша жеткен жетістік. Ал аудандар бойынша санамаласақ, кейбір сала бойынша нақты нәтижеге қол жеткізе алмағандары да бар. Екі аудан бойынша бізде өте бір әлсіз көрсеткіштер белгіленді. Ол Байнал ауданы және де Май ауданы. Сол Байнал ауданы мен Май ауданының әкімдеріне сұрақ бар. Не себептен сондай көрсеткіштер төмендеген белгісін көріп отырмыз. Екінші сұрақ, қандай шаралар қолданылды? Өнеркәсіп өндірісі бойынша 26.2% құрап отыр. Майқайын алтын акционерлік қоғамының өндіріс көлемі төмендеу себебі болып отыр. Қалған төрт көрсеткіш бойынша осы сәуір айында 100% орындалу жоспарланып отыр. Оны нақты бүгінгі күні талдау жасалды. Инвестициялар бойынша бюджеттік инвестициялардан 1 миллиард 771 миллион теңге сәуір айында жасалады. Құрылыс бойынша негізгі жұмыстар сәуір айында басталуына байланысты 628 миллион теңге қажет сомасы бюджет құрылысынан болады. 100% орындаймыз. Ал облыстың бюджет кірісі 6 миллиард теңгеге асыра орындалған. Негізгі түсімдер жеке корпоративті табыс, әлеуметтік көлік құралдарына салынатын салықтардан түскен. Сондай ақ салық емес түсімдер бойынша асыра орындау 0,9 миллиард теңге құрады. Аумақтық бөліністе меншік кірістерінің жоспарын барлық өңірлер орындады. Өткен жылмен салыстырғанда түсімдердің өсуі 14,3 миллиард теңгені немесе 118,5% құрады. Жиында халықты жұмыспен қамтудың қамында атқарылып жатқан жұмыстар легі де таныстырылды. Ведомство басшысы нысаналы көрсеткіштерге көп көңіл бөлудеміз деді. 10 мың тұрғынға 100 жұмыс орны бастамасы бойынша биыл 7400-ден астам жұмыс орны құрылуы керек. Қазір оның 1400-ден астамы іске асқандығын айтты. Облыстық көрсеткіштен жоғары көрсеткіш 3 қалада. Алайда бұл бағыт бойынша көтерілетін мәселенің бірі бұл еңбек шарттарын тіркеу. Бүгінгі таңда облыстық көрсеткіш республикалық деңгейден төмен, не бары 7,5% ғана құрайды. Осыған байланысты қалалардың аудандардың әкімдіктері жергілікті жерлерге орналасқан мемлекеттік кіріс органдарымен бірлесіп жұмыс берушілер міндетті төлемдерді уақытылы төлеу бөлігінде деректерді жүйелі негізде салыстырып тексеруді жүргізу қажет. Облыс әкімі ауылды елді мекендерде жұмыспен қамту көрсеткіштерінің төмен екендігін айтты. Жалпы үш қаладан басқасы бәрі өте төмен көрсеткіш көрсетті. Сіздердің ауылдарыңызда тұрғындар қалай қалады? Қалай қалап кетпейді? Жұмыс орнымен қамтамасыз етпесеңіздер. Бұл бағытта жұмыс әлсіресе керекті деңгейде атқарылмаса. Халықты жұмыспен қамтамасыз ету әкімдердің басты міндеттері. Басты, ең бір бірінші кезектегі міндеттердің бірі. Ал аудан әкімдері жаңа жұмыс орындары алдағы уақытта ашамыз деп есеп берді. Бұл бағытта тыңғылықты жоспарлары бар екендігін айтты. Жанасыл Серікбол, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.